Бір жағы тұщы, бір бөлігі ащы, әлемде теңдесі жоқ Балқаш көлі Арал теңізіндей тартылып қалмай ма? Қоршаған ортаны қорғау мен индустрия және жаңа технологиялар министрліктерінің басшылары Балқаштың болашағына неге бейжай қарайды? Балқашқа қарай жылына 4 миллион, айына 33 300 тонна, күніне 186 вагон көмір тасымалданады. Бұдан бөлек 4 миллион тонна көмір қалдығы өртеледі. Одан 2 миллион тонна күл қалады. Күл тозаңы ауаны ластағанмен қоймай, Балқаштың бетіне келіп қонады. Ал келешекте көл жағалауы демалыс аймағына айналады дегенге сену қиын, себебі қазір мұнда керісінше өндіріс ошақтары қаптап барады. Талап бойынша зауыттар табиғи аймақтан 50-60 шақырым қашықтықта салынуы тиіс. Ал Балқаш жүйесінің аясында 5 бірдей өндіріс орны бой көтермекші. Индустрия және жаңа технологиялар министрлігі зауыттарды көлден небәрі 20 шақырым қашықтықта салуды ұсынып отыр. Инвесторлар кореялық компаниялар. Өндірістік қуаты 320 мегаватт болатын Балқаш жылу электр станциясын іске қосу оңтүстік өңірлерді энергия тапшылығынан арылту үшін қолға алынды. Десе де бұл жобаның экономикалық тиімділігімен қатар экологияға залалын тигізбеуінде ойлау керек. Бүгін сенат депутаттары Балқаш жылу электр станциясын дамыту, қаржыландыру, жобалау, салу, пайдалану және оған техникалық қызмет көрсету саласындағы Корея Республикасы мен ел үкіметі арасындағы келісімді ратификациялау туралы заңды осындай сын ескертпелерімен қоса қабылдады.